Мына қазір кир баба жазасында Қытайда да жоқ. Кир баба жазасында бізде мына қымызда мына тоғыз таңбада осы біздің трансформациялық өріс тұр. Яғни кез келген біздің қуатымызды белгілі бір орындарға жеткізу. Яғни бұндай дейді, тоғыз орын бар. Қазақта бар ғой, 90 аузын тауықтай түйіні орын сөйле дейді. Біз қ-ғ-ы-ңді айтқан сайын ана таңба арқылы біз сол кеңістіктен біздің сөзіміз орын табады. Сол тоғыз орын табады да, сол тоғыз орынға бүкіл сөздерің бәрі жиналады. Айтқан сөзіміз тоғыз орынға. Сонда дейді ол, тоғыз түрі төбеден келмей адам текті болмайды дейді. Тоғызбен келеді. Қазақта тұр ғой осының бәрі. Енді осыны жоғалту үшін не істеп отыр? Ібілістің ұрпағы жаңағы үш бұрышқа елбасымыз қол қойды, мінекей басқарамыз, қолменен бәрін басқарамыз деп отыр. Жүрек қолменен, қаралық менен. Бұның бәрін істеп отыр. Бұлар бұны әдейі істеп отқан жоқ ешқайсысы. Білмейді, өздері білмейді, бірақ соның ішіне кіріп кеткен енді оны шығармайды. Мұны сол құдыққа түсіп кеткен қараңғылыққа енді соны шыға алмайды да, осыдан барып не болады? Осыдан енді бұны ібілістің несі қару қорқыншасы басқару. Біздің қазір мынау бір жерге не қылып кететін болсақ, жазатайын бізге бір үлкен дәретке отыратын болсақ, біз сол тышқан боғымыздан қорқамыз. Шын ғой, өйткен білім ғой сол. Ал біз боғымыз бөртіліп өзгеріп кетсе айтамыз, мен не жеп қойғанмын мынау? Мынау неге мынандай боқты мен іштім мынау? Мынау неге бұл үлкен болды? Неге бұл сұйық болды? Сөйтіп сосын ойымызға білім келеді. Мынандай сен сұйық боқ шыққан кезде ішектеріңде мынандай болған, мынандай химиялық элементтер болған. Егер де боғың қатып қалса, сенде суың жетіспейді деген деп, бізде қорқ сосын бар ойымыз сол боғымыз зүмен айнасып кетеді да. Міне ол соғай. Осы қазіргі нәрсеміз, біз бұл енді мына былай бейнелеу түрінде Абай атамыз осыны айтып келген. Біз өз боғымызды зүмен айнасып отырмыз. Жаңа біз жақсылықты емес, біз анауын. Сондықтан сендердің жек көрген нәрселерің ішінде жақсылық тұр, жақсы көрген нәрселеріңде жаманшылық тұр деп Алла Тағаланың. Біз сонда біз құдайсыз істеме істей алмаймыз. Біз сондай дәрежеге қазір түстік. Енді бұдан әрі не болады? Бұдан әрі қазір кеше мынау Сержан туралы біз айтып кеттік қой. Осындай құрбандық енді алтыда оны Қытайдың ол тұрған сондай тыңшысы деп оны деп батыр. Сонда ол Серікжан Қытайдың тыңшысы болып қалай сонда бізді сол ол әшейін ақ нәрсе де қолынан оның ештеңе келмейді ол тыңшы болып бәрі Қытайдың қолында тұр ғой бірақ не істеу керек қалай да ол анау айтылып жатыр мына әшкерелеп жатыр Қытайдың соны қалай да оны жоғалту жоқ қылу керек міне қорқыныш қой қорқыныш салған сол адамдар көтеріліп кетеді адамдар көтеріліп кетеді соған міне қорқыныш сонда неге бізді қалай да мына сол ібілістік анау қанық неменен басқарудың амалы мінекей біз соған келдік бізді қорқыта берсе қорқыта енді біз енді сол ана ертең анау елбасымыз ана компьютерлер аппараттарды қойып қояды сандық технология бізге ал енді халықтың арасына қорқыныш жібер десе қорқыныш жібереді солай басқаруға біз мінекей әлемдегі ең жоғары дәрежесіне жеткен халықпыз міне себебі неге бізде ең жоғарғы ілім тұр бізде ең жоғарғы адамзатты мына ақылмен басқаратын осы қуат қазақ жерінде тұр жер ұшақтар қазақ жерінде тұр соны жабу үшін не істеп жатыр сол жер ұшақтарынатын сендер кез келген моланы сен неге айналдырып алмаң киелі орынға деп сонда үкім беріп қойды соның үкімнің бергені біз енді сол елбасының үкімінен қорқып отыр кеше шыңғысханды кез келген білімді боқтады ол деген жауыз ол деген енді мына тарбақ айтылып жатқан шыңғысхан басын көтеруге біреу үндеп жатқан жоқ та бәрі соны айтпағанда үн түнсіз отыр да неден қорқып отыр ертең үш айдан кейін абылай хан атаның басын көтеруге рұқсат келді үш айдан кейін мына қабанбай батырды мына неде жатыр деп отыр ғой астанада астанада жатқан жоқ ол мына үш арал менен аягөздің екі ортасында жатыр сол жерде енді соны рұқсат түсті бізді ашыла бастады қол жер ұшақтар ашыла бастағаннан кейін жерден сары нұр шығады ол сары нұр барлық қуаттарды бейнелеуші ғой сарымен пайдалы тіршілік қозғаушы сол жерден сары нұр жанатынан жер сілкіну көбейеді әртүрлі апаттар көбейеді бірақ қазақ енді зиянсыз не болады есесіне сонымен бірге жазылмайтын аурулар пайда болады біз айтып отырмыз Қытайды қалай жеңеміз деп отырмыз да Қытайды егер де кеше осы сұрақты маған қояды да мен қасымда аққуларын қояды да осы қалай дейді анау күмән келтіреді да Қытай өтіп кетеді анау не болады бұл заман болып кетеді балдарымыз не болады деді мен айтып отырмын да сендерге қазір Алла Тағала маған көрсеткеннің оннан бірін түсіретін болса сендер қазір мына жерде арбалысып өліп қаласыңдар біреулерің десем неге дейді да өйткені ол көрген нұр ғой сол нұрды Алла Тағала маған уәде берді
Сен мұнан дейін, сол нұрды қазір түретін болса, мен қасымдағыларың бәрі шыбын сияқты қылып қалады да. Қылып қалады шынымен. Ол деген альфа, бетті, гамма, сәуле ғой енді. Сол сәулені мен алған кезде, менен сәуле шығады да, мен маңдағылар өле бастайды да. Осындай жағдай Қытайда болған ғой, ұйғыр мен қазақтар ортасында Қытай түсіп өліп қалды. Сондықтан Алланың берген қазір бізге рахметі ғой осын кешеуілдетіп жатқанның өзі. Бізде қазір Алла нұрын шашып берсе, қазақ халқында аз ғана адам тірі қалады, қалғандарының бәрі неше түрлі жаман ауруға ұшырайды, басымен қайғы болып кетеді, ертең ел билік халықты құтқарамын дейді, халықты аласапыран болады қазір. Болып жатыр өзі халықтың арасында. Соның бәрі енді ізденіп жатыр, ел билік өзінің оттардың басын құтқара алмай осындай қиын жағдайға түседі. Ел билеушінің билеуден қашатын болады міне осыған келеді. Өткен ана нұр кірген кезде сен қаратпайды айтын ол. Сен ана ішіңе нұр кірді ме? Сен сол өзің мен өзің арпалысып кетесің. Бұл не болып кетті деп. Өткен ол іштен кіргеннен кейін ол жанады мінекей. Сол суықтықтар кіреді деп отыр әуелі. Әуелі ішке адамның ішіне суықтықтар. Міне біздің өзіміз шығарған жаман сөзіміз бар, боқтап жатырмыз әртүрлі. Енді қазір өз кезде бізге хабар келді, өл ара тыныштық дейді қазір. Яғни бұл жерде Құдайдан үкім түсуге әруақтар дайындалып жиналып жатыр. Барлық жерде мына кімде қанша құрбандық салды, мына кімді құтқару керек, осылардың бәрі әр қорғандарын салу керек. Бір мезеттерде үкім түскен кезде аласапыран басталып кетеді, ол кезде көбісінің кеш болады. Талайлар сол мына нені меңгере алмай, сол кейін нұрды жанып кетеді соған нұрға. Нұрға жанып кетті, мен бір шәкіртім сол нұрға жанып кетті. Ішіріп кетті. Кетті сонымен. Қанды, Құранды 45 рет оқыды, ақпақсып меңгерді, бірақ ол тегінде тұрған нұрлар қосыла бастаған кезде, меңгерген кезде, ол соңында ауырды, іші іріп кетті мінекі. Біз міне осыған келіп кірім, бұл кім аман қалады, кім ол ертең қандай болатын біз білмейміз. Сондықтан барлық нәрсе Құдайдың дейтінсе, ертең күн қалай шығады, күн ертең шыға ма шықпай ма? Міне, ол да белгісіз нәрсе ғой. Біз бірақ сонда да біз пәлен жылы 2030 жылдары мынандай боламыз деп, мына Әблистің жобасы. Құдай қаласа болады. Құдай қаламаса ештеңе болмайды. Бұл жерде мен қазір мұны жұрттың мен аштып, мынандай ақпараттарды айтып отқан себебім, мына қазіргі уақытта біздің айтып жүрген көп нәрсені мына шетелдік ғалымдар әлдеқашан оны зерттеп, бірақ бұның тегін таба алмай жатыр. Яғни тегін қалайтын, соны қалай меңгеруді. Хиббс бизон тапты, яғни 13-ші элементті. Сол 13-ші элементті біз енді қалай меңгереміз дегенде, Алла тағаланың алып тастағанда, оны ешқандай, оны арабта да жоқ, басқа да жоқ, Құран іздеген, ол айналып келген қазақта тұр да. Мінекей бізде 13-ті меңгерген керек пе, сен 8-ді меңгерген керек пе, ол ма санмен белгілеп тұрған, оның ақпараттық жүйелер ғой. Осы ақпараттық жүйелерді меңгеру қазақ халқында тұр. Енді кез келген қазіргі осы мынау ата жолында қазір бізде не тұр енді? Әр нәрсенің өзінің Алланың берген бір ерекше өзінің хикметі болу керек. Яғни хикметке жалғайтын белгілер болу керек. Ол қандай? Қазір біздің мына бірінші біздің Алла киімімізде тұр хикмет. Киім арқылы қазір қаншама адамдар жазылып жатыр да. Міне киімде тұр. Қазақтың қарапайым киімде тұр. Енді бірақ киімнің өзі дұрыс емес. Өйткені біз Қытайдан алдыртамыз оны. Біз енді шетелден алатынбыз. Мына мұнайдың өнімдерін. Біздің өзіміздің қойымыздың қана көшеде әр жерге тастап өртеп жатқан сол жүндерден киім тоқылу керек мінекей. Біз қазақтың жерінен шығу керек та. Қазақтың әрбір қылған киімі әлемге ем болады мінекей. Өйткені ол қазақтың жерінен шығып жатыр да. Мінекей бұл киімде тұр. Екінші біздің намазымызда тұр да. Біздің намазымызда намазда тұрып қазір дерек алып жатыр. Біздің азанымыз көк пен жермен жалғанып жатыр. Сосын біз намаздан кейін біз зікір оқып, біз зікір алқы мына кезінде айтқан мына үш бұрыш арқылы біз кіріп жатырмыз. Ақпарат алып жатырмыз да. Бұл ақпарат арқылы енді бүкіл ғылымды ашуға болады. Әр адам өзінің жағдайын бұл аурудан да емдеуге зікір арқылы. Осы зікірді енді оның хикметін тек қана мен мына бейне таспаға мынандай ауыл бейне дыбыс жазбаға жазғандар бар. Соны тыңдап жұрт көріп жатыр, тазарып жатыр. Яғни ол үнде бір хикмет бар деп тұр ғой. Соны енді әрбір қазақ меңгеруге болады ғой дін жолында. Ол бір ма, екінші бізде қазір бүкіл мына тылсымның құпиялары бізде білім бар. Бұны оқып түсіне алмай жатыр. Біздің өзің ата жолында осы қазір ізденіп, ол тазарып жатқанның өзі түсіне алмай жатыр. Оны ертең 4-5, 10 жылдан кейін түсіне бастайды да. Осында сандық белгіменен бүгін. Бұл әлемде жоқ білім.
Ол сол білімнің негізінде бүгін ғана кеше мына кітапты таратып жатырмыз, Өрлеу деген бірінші кітап. Ол Абай мен Шәкәрім арасын жалғаушы қазақтың бүгінгі сөзді өнері, біліміміз, біздің мінезіміз. Сол арқылы ертең түс көреді жұрт, сол арқылы нәпсіні тазартады. Соны оқып отқан кезде сен бәрін түсінбейсің, бірақ ішіне біреуін түсінесің де, мынау менің мінезім ғой деп. Қалай менің мінезімді айтып отыр, жұрт сондай таң қалып отыр да. Сонда соны қалай сіз қалай мен көріп отырғандай жазып отырсыз дейді да. Оның ол тылсымның жүйесі ғой, мен емес. Ол қарақта солай жаздырады. О, сол бар. Сосын енді қазір бізде мынау аққуат бірінші кітапта мына шығады. Иә, бірінші кітап, екінші және бірінші шығады, екінші, үшінші шығады. Енді бізде мынау мынау бір-бірімен қуат алмасудың жүйесі бар қазір қамшы арқылы. Ақ, оны өзің көріп отырсың. Бірақ осылардың бәрін біз дұрыс меңгертуді біз соны үлгере алмай жатырмыз, соны жеткізе алмай жатырмыз. Өйткені біздің жаңағы түсінігіміз, ұғымдылығымыздың бәрі өте ана бірінші жүрекпен байланып қалған. Енді бізде не бар қазір? Бізде қазір мына Құран арқылы дерек алатын, әруақтар арқылы дерек алатын әлемдегі барлық осы күнде болып жатқан нәрселер күні бұрын алдын ала осы жариялап отыру болады. Және сол арқылы шипа түсіп. Қазір осының бәрі, бұны неге айтып отырмын? Осы қазір бізде қандай мысалы әлемнен шақыр мейлі, мейлің басқа өздеріңді, бізде соны тексеріп, амалын соны көбейтуге болатын жақсылықтың негізі бізде тұр ғой енді. Енді сосы арқылы қазір Қытай еліне біз қазақ халқы қауіп төндіреміз. Қытай елі жоғалып кетеді егер қазақпенен. Біз енді біз көшіруге болмайды. Керінше біз сол отырған қазақ бауырларымыз отырған жерлердің бәрін біз қайттан жаулауымыз керек. Ол не? Осы ақ қуат арқылы жалғауымыз керек та. Біз ақты көбейту арқылы біз кез келген мейлі Америка болсын, мейлі қандай Еуропа елдері болсын, ол қазақтың жері болып саналады мінекей. Біз соған мүмкіндігіміз бар. Ол қазақ деген ұлы халық екенін дәлелдейтін оның кілті де, оның барлық білімі де, оның барлық амалы да осы қазақтың осы мына түркілік Түркістан жерінде тұр мінекей. Жердің астында атында қаншама қазба байлықтар бар. Бірақ осылардың бәріне қарсы осыны бір істетпеуге қазір арпалысып жатқан кімдер? Мына білімді үлкендер бірінші. Назарбаевтан бастап осы Әбілеске қызмет жасап жатыр. Соны қалайда сонан енді жастарға не дейсің енді? Сосын енді қарап, қазір біздің мына айтып отырмын, мына ұят деген жерден пайда болады. Ұяттан адамның ұятсыздықтан ет өліп кетеді. Қазір өмірге етінде жан жоқ, еті өліп балдар туып жатыр да. Мінекей, ұятсыз. Ұят деген мына әйелмен байланысты ғой. Ол жерге кіретін әйел жоқ ұяттан. Жоққа тән болды. Ұялғанда мен жерге кіріп кеттім деген, біз жерден соң қуат алмай жатырмыз. Біз жерді ластадық. Соң керісінше мына жер сілкінудің өзі, мысалы жер сілкінудің құпиясын кім біледі? Мен соны айтсам, бұл да ертегі болады. Қазір ертең жер сілкінеді, жер сілкінулер көбейеді, оның құпиясы неде тұр? Оның құпиясы мынада тұр. Адамдардан жаңағы қолдық қуат, мына жүрек бөлінген, аспанда бұлт болады. Мінекей, сасық. Иіс. Міне, мынандай сасық иіс жиналады. Ол өзінің жиналатын, ол байланып тұратын жері болады. Мысалы сасық иістер ол ешқайда кетпейді. Ол дауыл болсын, мейлі қандай болсын, ол тұрған иіс той, ол тұрған байланып тұрады. Мысалы мына Алматы ма? Алматыға байланып тұр жерге. Мінекей. Мына сасық иіс. Енді соны істейді. Жер ошақтарынан, жер ошақтарынан нұр шығады да бұны атады бүйтіп. Міне. Бұл да міне, жер ошақтан нұр шығады, мына атады. Мынау аласапыран жанады да өзінің несін жоғалтады. Иісін. Иісін жоғалтқанда ана өзінің мәнін жоғалтады. Сосын ол қайтадан ана жерге тартылу несі пайда болады. Мына көкке тартылу, көкке қарай жоғалтады да, сосын ол барады да екінші бір жерге кіреді. Ошаққа. Мынау қабылдаушы, мынау кейбір мысалы жыландарда іннің екі аузы болады. Кіреді, шығады. Бұл сияқты мынау жылан мінекей. Мынаны атады, сонда мынау Алматының үстінде тұр ма? Бұл мына жақтан Қордайдан ба бір жерден мына нұр шығады. Нұр шығады да мынаны атады, ол барады да жанады да барады да ана таудың анау Қытай жаққа бір жерге барып кіреді. Иә, міне кіреді да мына жерде тербеліс болады енді. Жер сілкіну сол жерде болады. Жер сілкіну мына жерде болады, ошағы. Байда жер сілкінді не қылды дейді ғой. Негізі оның нұрдың көзі мына жақтан болады да ана жұтатын жер ғой. Сонда жерде өзі қолында гипрогендік дейді. Жерден нұр шығатын жерлерде қойлар сол жерде ұйықтайды. Қазақта не істейді? Қой жай жібеді. Қой қай жерге жайынса, ұйықтаса,
ол үйін алса, шо тұрғы жүретті, сөзірге кезейті кет. Немесе гипротегендік деген бар, өзірге мұна ит баласа тұрғысы дейді. Мұна жерге мысал итті шын жүрмен байлақ қойатын болсан, шын жүрмен қашып кетеді. Ол жерде ана тартылыс несі бар жерге, ұйықтар болады. Мұна осындай мұна ұйық ана жерге, ана жерге өз жер жұртады. Жер жұтқыр дейді ғой, жер жұтқыр деген осы мұна кейін, мұнандай мұна. Осы мұна, бұл да дәлелденде тұр, мұна сендердің дейді, сендердің дейді, Құранда айтқанда, сендердің үстеріңдегіні Алла тағала жерге жұтқызуға сенде қаперсізсіңдер ме дейді да? Біздің үстімізде өзімізден шыққан нелеріміз тұр ғой, иістеріміз, жамандықтарымыз, осыларымыз төбемізде тұр. Біз енді жалаңбас жүреміз, сасық істеріміз, соны мезгіл-мезгіл мына жерге жұтқызып отырады. Біз не істеуіміз керек енді соны? Сол өзіміз сасық өрістерімізді өз қайттан соны мына тіршілік өміріміз барда соны жерге жұтқызуымыз керек. Жерге жұтқызу деген сол жерге жұтқызатын біз соны әуелі әмбиелердің басына барып зираттаған кезде сол жерде біз қалдырамыз мына өрістерімізді. Еріп жүрген өрісімізді. Есесіне біз басқасын аламыз Құран оқып. Құрбандық шалып. Құдай мен сауда деп. Қандай аламыз, Құдай біледі. Құдай біз шамамызға қарайды мысалы. Менің шамам мен сенің шамам бөлек. Саған керек қуаттар, сен балаңды өсіру керек. Өмірге керек, мына кәсібіңе шабыт, соған керек қуаттар. Қуат қой ол енді. Маған мысалы оның не керек бар дүниелік? Маған кәсіп пен маған басқасы береді. Саған мысалы өзің сияқты кезінде өмірден өткен, енді сенің мына қимының жүрісің азайды, соған басына ақыл ой қосылған, сен сондай бір көлеңкені аласың. Өзің сияқты өмірден өткен кезінде ол атқа шапқан, шаршамайтын сондай бір кісінің қалатында сен соған сен жаңағы сенің берген садақаң, берген неңді қуатың сол соған өткізеді. Саудан ғой. Ертесінде сен соның көлеңкесін сен аласың. Сен аласың да, сен соны өзіңе біліміңді қосасың да, сенде бір ерекше бір күш қайрат болады, ауруың болса сонан жазыласың. Егесі ауру адам болатын болса, кезінде сол ауруды жеңген адамның өрісін сен аласың. Көрің бе ана көлеңкесін? Саған береді, сен сол ауруына құтыласың. Ананы сен өзің жағасың. Ал маған не керек? Маған кезінде сол құмды қаңғып, айдалада жүріп, сол ілімді іздеп, тақуалы солардың көрісі маған. Мен қараңғылық деген сөз ғой. Сондай сол он қараңғылықтан адам өту керек. Үңгірлерден. Үңгір сол алмасу, сол қана үңгірден жұтылатын жерлер ғой. Яғни жаны жер жұтқыр дейді ғой. Сол үңгірге біздің көлеңкелеріміз жұтылады. Міне, соны біз табуымыз керек. Ол сенің, ол Бекет атаның басында тұр ма? Ол Абай атаның басында тұр ма? Ол қай жерде тұр? Біз сондықтан да кейде ана мазақтап атты ғой. Ой, аналар жерге әулиенің басына барып аунайтын еді. Аунайтын жерлер бар әулиен. Жаңа жұтады сенің көлеңкеңді. Сен аунайсың да ана жерде, аунаған кезде сенің ана өрістеріңді ана жерде жұтып алып қалады. Ауна дейді мінекей. Міне, енді осы ордада да сондай. Мына жерде жұтылатын жер бар мынада. Жермен жалғанып тұр, сен осында келген адамдар қамшыланып жатырсың, қаяққа кетесің ба? Осы жерде жұтылады мінекей. Жұтылатын себебі бұл жерге жұлдыздан сәуле түсіп тұрады.